Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Мирас Қажы. Бүгін біз Фейсбуктен екінші аккаунтына обзор жасаймыз. Қанекей, басталды. Мына жерден оружияларын көреміз. МК-ға мынандай төрт скин бар екен. Калашқа мынандай бар, мынандай бар, үш скин бар. М14-тен Скара екеу, Грозадан үшеу бар екен. Үш Гроза, үш скин бар. Фамастан бір скин навсегдаға, XM8-ға да навсегдаға, Аян 94-тен екеуі бар екен, ой, үшеу бар екен. Ауктан да үш, Парафалдан төртеу, Зимородоктан да екеу бар екен. Ана винтовкаларды көреміз қазір. Свободадан екеу, Ястребтен төртеу бар екен, ема. Ал АК 80 мынандай бар екен, мынау сезон 34-тегі емес па? Мына бірде магазиннен шыққан еді ғой. Кайф еді. Мынандай бар екен, юмпиге мынандай бес скин бар екен. Мынандай бар, мынау кайф. Ну, осы ақ түсті. MP5-қа мынандай, мынандай бар. ВСС-ка жоқ, М40-қа екеуі бар. Питокқа да екеуі бар. Томпсонға үшеу. Магнумға үшеу тоже. Кондравсен алты тоқтан бір скин, Аспастан екеу. Драф жоқ, Мажитте екеу. АВМ мынандай скин, Караққан, ойбай, Караққандай. М8 жиырма осындай бар. Екеу. Жаңадан шыққан ғой біздікі. М5-ке мынандай алты уровень. Мынандай осындай нәрселер бар. Ол екен. Зор, зор, зор. Скороватыйға төрт үш осындай бар екен. Мынандай. Мынаған төртеу, мынаған біреу, мынадан біреу. Кулактан жоқ, гранаттан тоғыз ба? Осындай. Гранатадан тоғыз бар екен. Стенкадан бес скин бар екен, бесеуден навсегдаға. Ал мынандай граникқа ғана скин бар, қалғандарында жоқ. Эмоциялар мынандай, складына көрейік енді. Ойбай, мынандай мынандай нәрселер екен. Мынандай нормальный заттар бар. Шапка, мынандай, ойбай, шапка бар. Арғы өздерің көріп алыңдар. Мынандай бар екен. Мынаны тез көрсетіп жатырмын, скоростьқа тек осы бір жерге асығыспын. Да, осындай заттар бар екен. Маскаға осындай алоктың наборын тарататын еді. Сол кез кайф еді. Алдан қараңдар, арға өздерің көріп алыңдар. Сендер арға өздерің көріп алыңдар, мен өйтіп қарап отырамын. Мынау кім еді шақырып тастаған бар қалай шимасыз. Мындай маскалар бар, көз наеба. Неке футболка бар, мындай кайф осы футболка. Инкубаторлар, ойбай, инкубатор. Магический кубтар бар екен. Мынау мастерлер ғой. Мынау кайф еді. Бля. Нормально отыз аккаунт. Үстіне бірдеңке болады. Кигізсінші. Бұттарын өздерің көріп алыңдар. Кайф аккаунт бар Фейсбуктың. Екінші аккаунт бар. Мынандай бұттар бар, бұттар, бұттар. Кайф өзі аккаунт 30 ке. Осының өзі нормальный аккаунт. Күшті өзі. Бір бұттан кигізсек. Өзінің бұтын кигізсем ба? Мынаны кигізіп, мынаны кигізіп кеттік. Аяқ киімдерді өздерің көріп алыңдар. Нормально өзі. Күшті, күшті. Нормально өзі аккаунт 30 ке. Бұрынғы кайф нәрселер, эмоция көріп алыңдар.